Мынакей алдымызда 407-ші орында Kia Carnival машинасы тұр. Яғни бұл машинаның өзінің бір артықшылықтары бар. Екі Kia Carnival-ды салыстырамыз. Яғни бұл жерде біреуі 9 орында, ал мынау екіншісі 11 орындық Carnival. Бұның өзінің артықшылықтары мен айырмашылығын бірге көретін боламыз. Яғни 2018 жыл мен сырт қозғалыста ешқандай бір сынып тұрған нәрсе ешқандай байқап тұрған жоқпыз. Яғни бұл Kia Carnival керемет машина, қайсы болмасын. Мінекей ақ түсті 2018, бұл машина 9 орындық пен 11 орындықтың айырмашылығын көреміз. Және ал мінекей бұл машинаның ішінде артықшылығы 9 орынын салыстырған кезде, біріншіден ақ түсті, екіншіден бұда 11 орындық, сосын үшіншіден мінекей панорамный крышасы бар екен. Яғни люксури комплектацияда бұндай мынау панорамный крыша деген, немесе мынау монитор, яғни задний камерасы бар, бұлар өте аз кездеседі, бірақ мынау түрінде да бар екен. Бұл сондықтан бағасы басқа машинадан қарағанда бағасы сәл қымбаттау, және пробегі де өте аз. Өшіріп қойын. Мінекей Kia Carnival 2018, объемі 2:2, 20 025 км жүрген, 11 орындық люксори комплектация, 18 600 000 вон. Машинаның енді сырт жақтарында барлығы авария болмаған, тап таза. Тек мынау задний жақтарында, яғни кішкентай краска және царапина бар екен. Ал енді машина жап жаңа, іші кең, желдеткіші, ысытқышы, үш режим, және мынау пассажир жақтағы жанындегі мынау, сосын подогрев руль, эко режим, яғни жанармайды аз жейтін функциясы, парктроник, барлығы бар. Антизанос, мінекей терезені ашып жабатын боковой терезені. Өте керемет, жақсы машина. Ал енді бұда панорамный крыша, яғни біреу, және арт жақта да екіншісі. Сосын мынау арт жақта да кондерді, немесе ысытқышты өзі қолдана береді. Мына жағында подогрев сидені бар екен. Енді арт жағына отырмай ақ қояйық. Мінекей 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Арт жақта 3 орындық, оны мына жаққа қазір қоймаған екен, бірақ оның орындықтарын алды жақтан сұраса, яғни береді, аукционнан сұраса береді. Енді мынау өзінің оригинал мониторы, телевизор, барлығын көре беруге болады. Керемет. Ал енді біз бүгіндікке біраз машиналарды түсіретін боламыз. Көптен бері түсірмеген едік. Ал енді екінші Carnival-ға кеттік. Ал мінекей алдымызда 188 номерде сұрт түсті Kia Carnival машинасы тұр. Яғни бұл да 2018. Жағдайдың барлығы жақсы, қазір көретін болайық. Мінекей бұл машинаның ішінде отырамыз қазір. Сырт жақтарында жалпы жақсы, сырылып тұрған ештеңесі көрініп тұрған жоқ. Барша бамперлерінде мінекей майда сызықтары бар екен. Кішкентай полировкамен кетеді. Жалпы мына машинада негізі жақсы машина. Просто бұның машинаны бір полировка жасайтын болса, барлық орнына келеді. Міне мына жерде майда майда тошкалар, есікті ашқан деген сияқты, зат салған деген сияқты, немесе майда шүйек сырып кеткен деген сияқты нәрселер. Комплектациясы тура бағанағымен бірдей, бірақ сәл одан бір комплектация төмен сияқты, бір саты сәл көзге көрінер көрінбестей. Мына жақта яғни монитор жоқ. Осы мына жақта тағы да несін байқамай қалдым, кішкене мынау управлять ететіні мына жақта сәл аздау екен. Ал енді ода панорамный крыша жоқ, мінекей, бірақ арт жақтарында как положено кондер, мінекей барлығы бар. Мына жақта 9 орындық,
арт жагында кар деген сиденьеси бар. Энди мынау жалпы баанагы кемчиликтердин разницасын силер ошо видеодон карап билсеңиздер болот. Яғни бул машинанын баасы анадан караганда әжептеуір арзан. 2018 жыл 76401 км жүрген. Мунун баасы 13 миллион 900. Мына машина сырт жактан да айттым, баны майда шүйде. Мына мына жерде замена экен. Осы мына эсикте. Жалпы машина жаман эмес, жакшы. Энди мына жакта да баана карай го. Орнук желдеткиши тик бир жагында, ысыткычта эки жакта жана арт жакта да бар. Жана мынау педагог руль барлыгы бар. Энди бул жерде мынау мониторда эчтеңе көрсөтпөйт, бирок энди жок. Жалпы арзан машина, арзан отбасыга алам деген осындай карнавалды унатып жүргөн кишилер болсо, арине осындай машина алсаңыздар болот. Энди мына машинанын эми мына жакта колунда отур. Бирденден тез-тез канча теңге болотун чыгара албайм. Энди мынау сиздер премия эсептесеңиздер болот. Баанагы 13 миллион 900 мыңды жана осы машинанын куну сонун конвертер крышкасы алсаңыздар, яны валюта алсаңыздар, 10 000 теңгенин разницасы сиздерге айтып береди, яны чыгарып береди.